Хизбуллықтар ұйым жетекшісі Хасан Насралла мен өзге де бірлестік мүшелерінің қазасы үшін Израильге қарымта жауап беруі мүмкін. Бұл туралы шығыстағы жағдайды одан әрі ушықтырат және ондағы ахуал Орталық Азия елдеріне де өз әсерін тигізет. Белгілі саясаттанушы Жанат Момынқұлов осылай деді. Сарапшы майдан даласындағы демократияға әлем елдері бірігіп ден қою керектігін айтты. Өз кезінде бұл іске Біріккен Ұлттар ұйымы мен ақш ниетті екеніне де тоқталды. Танымал, үлкен харизмасы бар, соңғы осы 30-40 жылда таяу шығыстағы ең беделді тұлғаның осылай өлтірілуі тек қана оның ғана емес, сонымен қатар Хизбулланың әскери қолбасшыларымен бірге кейбір еріктер бойынша қызы да өлді деп жатыр. Бұл үлкен шок Иран үшін, Хизбулла үшін қатты әсерлері болады осы аймаққа. Өйткені бұл Израильдің аймақта мен бармын, мен ең күштімін деген сигналы